Бул вакыя Кудайга боюнсунбай, шайтанга кулак салган адам ата менен Хава энеден басталды. Олар боюнсунбады. Сонуктан да адамзаттын Кудай таала менен мүнсүз байланышы үзүлдү. Олар күнөнү һәм өлүмдү татып көргөн эң биринчи адамлар болду. Олар тереклердин жапраклары менен өз жалаңачлыгын жаумакчы болду, бирок бул Кудай таалага унамады. Bunun orduna Kuday olarda hayvanın terisinden kiyim islep japtı. Kudaydın özü olardın uyatın jabu uşun bir hayvandı daslepke kurbanlık kıldı. Adam ata hem Hava enenin Kain hem Abel degen iki balası bar edi. Kain özü ösürgen jerdin önümlerden Kudayga kurbanlık alıp geldi. Al Abel bir hayvandı kurbanlıkka alıp geldi, yağını kan törttü. Abel hem onun seyi Kudayga unadı, bırak Kain hem onun seyi Kudayga unamadı. Kuday taala Abel'din kurbanlığın kabul etti, al Kain'dikin kabul kılmadı. Ne uşun? Sebebi günah ölümge akelip, Kudaydan ajıratadı. Hem tölem sıfatında ömürde talap etedi. Kure almaushılık sebeple Kain Abel'di öltürdü. Adamzattın ülken bölegin karangı jolga basladı. Jüzlegen jıllar ötkenden keyin jağday korkunışlı tüske jetkeni son şeli, Kuday jer betinde hiç kim ömürge ılayıklı yemes dedi. Nuh hem onun şanırağınan baskasının hemmesi. Kuday Nuh'tu ülken keme soğuğa jäne de mına sözlerdi jariyalau uşun şakırdı. Günalar uşun hüküm jakınlaspakta, Kudaydın merimine erisu hem kutkarlu uşun tek jalgız bir usul bar, bol keme. Olar Nuh'tun üstünen küldü. Aspandan jauın jauıp hem tereng tunguyuktan su atılıp şıktı. Al adamlar bolsa buğan tayar emes edi. Su tasqını her bir adamdı hem hayvandı nabıt kıldı, hem dünya özünün günaları uşun nabıt boldı. Tek Nuh, onun şanırağı hem Kuday kemege alıp gelgen hayvanlar gana kutkarıldı. Ondan keyin senimnin akesi bolgan Ibrahim geldi. Kuday oğan tauda oluğundu kurbanlıkka alıp gel dedi. Ibrahim kapa boldı, bırak ol Kuday talağa boysundu. Ol ulun Moria tauına alıp barıp, senimin isiminen dälilledi. Ibrahim bunu yendi isleyecek bolganda, Kuday onu toxtattı. Ulunun ornına hayvandı kurbanlıkka berdi. Bu hayvan ulun oğan kaytarıp, hem onun ornın basıp kutkardı. Kan ornına kan, ömür ornına ömür berdi. Aradan 400 yıl öttü, hem Kuday Musa'nı İsrail halkın Mısır'dan alıp çıkuğa jiberdi. Mısır patşası Faraon buğan karşılık etti, hem Kuday onu 10 apatçılık benen jazaladı. Ең соңғы жаза сыпатында Кудай таала һәр бер шаңырақтағы тұңғыш ұлды өлтіру үшін өлім періштесін жіберді. Дегенменен, халыққа бір қозыны құрбанлыққа алып келуді, һәм оның қанын қапы жақлауларына жағуды бұйырған еді. Қанды көріп, періште бұл жердегі балалардың құрбанлық пенен құтқарылғанын білді. Еврей ямасай мысырлық, құл ямаса азат адам. Егер олар Кудай таалага бойсунса, балалары куткарылатугун еді. Егер бойсунбаса, сол түні хәммесі Муса алдына ала айтқандай болды. Хәм Кудайдың құрбанлық арқылы берген мерімін қабыл етпеген шаңырқылардың хәммесінде ащы жылау дауысы естілді. Кейінірек Муса адамларға Тауратты берді. Онда Кудай таала адамлардың күнәларын өтеу мерсімлерін жазған еді. Айыпкер адам рухани қызметкерге құрбанлық хайуанды алып келетігін еді. Оның гүнасы һәм ұяты хайуанға өткеннің белгісі ретінде сол адам хайуанның басына қолларын қоятығын еді. Ондан кейін хайуанды құрбанлыққа алып келді. Оның қаны төгілді. Сол арқалы адамның гүнасы өтелетігін еді. Дауд патша һәм пайғамбарлар Мусаның Тауратына бойсынды. Бірақ таң қалып, хайуанлардың қаны адамлардың гүналарын өтей алуы мүмкін бе? Ямаса, бұл келешекке жол көрсететін белгілер һәм тымсалар ма, дейтұғын еді. Дауд келешекте келетұғын патша, мессия туралы пайғамбаршылық қылып, ол Дауд патшаның патшалық ететұғын ұрпағы болса да, рехімшіл жүрекке ие болған кішпейіл адам болады, деді. Бұл мессия гүнәсіз, мінсіз, кемшіліксіз һәм айыпсыз болады. Ол азап шегеді, һәм өледі, һәм ылайықлы құрбанлық болады. Ол ұлы құрбанлық болады. Иса Малханада туылды,
себебі ол үшін орын табылмады. Пәк қыздан таза болып туылды. Патшалық мәртебеге ие, бірақ жарлы. Дәуіт патшаның ұрпағы болды. Ауылдың жарлы шопанлары, һәм бай данышпанлар баланы құрмет қылу үшін, һәм ол мұхадис жазуларда жазылған келетұғын мессия екенлігі хақында куалық беру үшін шығыстан келді. İsa сүйіспеншілік, хақиқатлық, тынышлық һәм ішпейілік хақында уаз айтты. Ол қарапайым ағаш ұстасы, бірақ әжайып философ болған. Ол Құдайды сүйуге қарағанда көбірек діни дәстүрлерді ойлап тәшүшленетұғын екі жүзлі діндарларды әшкара етті. Бірақ оны жарлылар, қарапайым адамлар, тәубе еткенлер, күнәкарлар жақсы көрді. Ол кереңлерді, соқырларды, майыпларды һәм жінге шалынғанларды шыпалады. Ол және де өлілерді тірілтті. Үйі жоқ адам, ел кезіп жүруші ұстаз. Құдайды жақсы көретұғынларды толық өмірменен жасауға шақырған жаңалық кіретуші. İsa Құдайды өзінің әкесі деп атады. Һәм адамзатқа құдіретлі Құдай оларды әкежан сияқты жақсы көретінін көрсетті. Құдай һәммеге өзінің балалар сияқты қарым-қатынас жасағысы келді. Бірақ бір машқала бар еді. Олар еле күнәкар, ал Құдай болса мұхаддес. Адам атадан басланған адамның күнәсі адамларды Құдайдан бөліп тұрды. Һәм İsa Масих оларды қайтарып алу үшін не істеу керектігін білді. Шомылдырушы Яхия пайғамбар İsa хақында былай деді. Міне, дүнияның күнәларын өзіне алатұған Құдайдың құрбандық қозысы. İsa ұлы құрбандық болу үшін таңланған еді. Мессия еді. Ешқашан күнә істемеген, ол мұхаддес, таза, мінсіз, һәм күнә үшін төлем төлеуге лайықлы еді. Айыпсыз бола тұра, айыплылардың орнына айыплы болды. Мұхаддес бола тұра, күнәкарлардың орнына күнәкар болды. Ол бұны өзінің әкесі үшін істеді. Адамзаттың күнәсі үшін төлем төлеп, оларды күнәнің құлығынан азат қылып, һәм оларға адам ата жоғалтқан нәрсені, Құдай тала менен мінсіз қарым-қатынасты қайтару үшін. İsa, әкесі Құдайдың еркі бойынша атанақ ағашта өлді. Құдай İsa'nı пайғамбарлардың жазғанын орынлап, İsa Құдайға бойсынып, дүнияның, сенің һәм менің күнәларымды мойнына алатұғын Құдайдың құрбандық қозысы болады деген сөзі бойынша жіберді. Ол бұның менен шекленіп қалмады. Құдай İsa Масихті оған сенген адамларға уәде ретінде үшінші күні қайта тірілтті. Олар да мәңгілік өмірде қайта тіріледі. Бұдан соң İsa өзінің шәкіртлеріне және қайтып келетұғынын, бірақ ендігі рет судья һәм патша сипатында келетұғынын уәде етті. Мессия – Құдай таланың адамзатқа берген сыйы. Олар өз күнәларында өлмеуі һәм Құдайдан ажырап қалмауы үшін. Ал бұның орнына олар İsa'nın құрбандығын қабыл қылып, оның менен мінсіз қарым-қатынасын қайта тіклеуі үшін. Бірақ сыйлық, сен оны қабыл қылып алмағаныңша сенікі емес.